Қарағанды эко-мұражайында фотосуретші және режиссер Иван Рисковтың көрмесі өтті. Экспозиция Қырғызстан көшпенділерінің рухани мұрасына арналған. Сондай-ақ автор қазіргі қоғамның экологияға тигізер зияны турасында жұмыстарын ұсынды. Фотосуретші және режиссер Иван Рясков Қарағандының тумасы болғанымен өзін көшпенді деп санайды. Шабытын ашу үшін ол соңғы 8 жыл ішінде әртүрлі елдерді аралап киіз үйлерде тұрған екен. Иван Рясковтың қырғыз еліне сапар жемісті болып, автор жергілікті рухани мұра туралы көлемді фото көрме мен деректі фильм әкеліп отыр. Я люблю попутешествовать на мотоцикле. Мен саяхаттағанды жақсы көремін, әсіресе мотоциклмен жүргенді ұнатамын. Өзбекстанға барып келдім, енді Тәжікстанға баруды жоспарлап отырмын. Түркменстанды да көргім келеді. Осы көрменің негізгі мәні материалдық емес, рухани мұраны, ұлттық құндылықтарды және тарихты сақтап қалу. Қарағандыдағы көрме Иван Рясковтың туындыларының тұсаукесері болды. Суретші өз жұмысында көшпенді мәдениетін сипаттайтын шырдақты қарастырған. Бұл дәстүрлі кілем, оны жасау әдісі Қырғызстанда ғасырлар бойы сақталған. Автор атап өткендей, шырдақ тігу өнері ЮНЕСКО тізіміне енген және жойылып кетуге шақ тұр. Бұл ең алдымен экологияның нашарлауынан туындауда. В современном обществе неуловимо воздействие. Қарағанды облысында бірнеше миллион тонна зиянды газ лақтырылады. Бұл климаттың өзгеруіне алып келді. Осы себептен ауыл шаруашылығының жұмысына бөгет жасалып, кілемді тігуге қажет шикізаттардың жетіспеушілігі байқалады. Иван Рясков өнер арқылы қоршаған ортаның ластануы сынды өзекті тақырыпты көтерді. Экспозиция барысында автор әр жұмысының астарындағы ойды түсіндіре кеткен. Келесі күні деректі фильм көрсетіліп, көрме жалғасын тапты. Ақнұр Мырзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-арна.